Бәріне сәлем, есімім Фариза. 4 жылдық декреттік өмірді артқа тастап, 4 жыл оқыған өз мамандығым бойынша енді жұмысқа шықтым. Бүгін жұмысымның бірінші алғашқы күні. Оқушылармен жұмыс жасаған өзіме қатты ұнайды, бірақтан кішкене қобалжыдым. Менде практика жоқ қой, бірінші рет жұмыс болғаннан кейін. Алдағы уақытта үйреніп кетемін деген ойдамын. Кешке жұмыстан келгеннен кейін үйдің шаруаларына кірісіп кеттім. Жұмысқа шықпай тұрып қатты уайымдадым. Жұмысқа қалай барады екенмін, қалай жұмыс жасаймын, үйде жұмыстар бар, кішкентай балапаным бар, не істесем екен деп. Бірақтан Аллаға мың да бір шүкір, енем, қайынсіңілім барлығына көмектесіп жатыр. Үйге келсем, енем тамақ жасап қойған екен. Енді менде құр отпайын деп, өзім самсамды, огородтан баклажандарды теріп келіп, баклажан салатты жасауға кірісіп кеттім. Жұмыс істейтін келіндер, немесе үлкен кісілер, сіздер жұмыс пен үйдің шаруашылығын қалай бірге алып жүресіздер? Не дегенмен әйел адамның мойнында бұл жұмыстар тұрады ғой, бәрібір тамақ жасау, күнделікті үйдің қыбыр-жыбыр жұмыстары. Комментарийға өз ойларыңызды жаза кетсеңіздер, міндетті түрде оқитын едім. Менің мамандығым психолог. Қазірше психолог көмекшісі болып жұмыс жасап жатырмын, жұмысты үйреніп алғанша. Менің каналыма тіркеліп алсаңыздар, өкінбейсіздер деген ойдамын. Ол мен үшін ең үлкен мотивация. Сіздер менің каналыма тіркеліп, маған қолдау білдіретін болсаңыздар, мен күнделікті рубрика видеоларымды шығарып салып отыратын боламын. 1-2 сағаттың ішінде барлығына үлгердім. Сонымен барлығы жұмыстан келіп, барлығымыз бір дастарханның басында жиналдық. Всем пока! Келесі видеоларда кездескенше каналыма міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Тегін дүние ғой, лайк басуды ұмытпаңыздар.